бар жиған терген барып, Арменияға барып алып келеді 3000 километрін тау асып, қарасып. Сосын бізге осақта айтап жүрген кезде осындай заң шығып отыр да. Бұл заңды неге біз ана машинаны Армениядан алып келіп отқанда неге ескертпейді? Қырғызстан мен Армениядан көлік сатып алған жүргізушілер темір тұлпарларын тіркеуі керек. Заңды орындамаса айыппұл төлеп, көлігі қамалады. Жедел жәрдем көлігіне жол бер бүгін көлік жүргізушілерінің назарына аудару мақсатында жедел жәрдем көлігі қала көшелерімен жүріп өтті. Қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 1-ші бөлігімен кінәлі деп танылып, оған 10 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Әсем Елбұрысованы айуандықпен өлтірген жігітке қатысты сот үкімі шықты. Бақыт Орынбасаров кінәлі деп танылды. Қайырлы кеш, бүгінгі күнді қорытындылаймыз. Эфирде тәуліктің кешкі жаңалықтары мен Дастанбек Мүрсәлім. Самара Шымкент тас жолының бойында 4 Қырғызстан азаматы қаза тапты. Жол көлік апаты бүгін түнде Ырғыз ауылы маңында болған. Лада 21070 көлігі Арал қаласынан Ырғыз ауданына қарай келе жатқан. Қырғызстандық жүргізуші ауа райының қолайсыздығын ескермей тайғақ жерде жолдың қарама-қарсы бағытына шығып Шевроле Круз автокөлігіне соққан. Апаттан 29 жастағы жүргізуші мен 3 жолаушы оқиға орнында көз жұмды. Бәрі де Қырғызстан азаматы. Жарақат алған бір жолаушы Ырғыз ауданының орталық ауруханасында жатыр. Тергеу жүріп жатыр. Бұл туралы облыстық полиция департаментінің баспасөз қызметі хабарлайды. Армения және Қырғызстаннан әкелінген көліктер Қазақстанға тіркелмесе, оны жүргізуге тыйым салынады. Жүргізушілер бұған наразы. Бүгін аталған елдерден көлік алған жүргізушілер қаладағы ойын-сауық орталығының алдына жиналып қарсылық білдірді. Облыстық полиция департаменті бастығының бірінші орынбасары Қанат Әлиевтің түсіндіруінше, азамат заңды біле тұра талаптарды орындамаса, онда тиісті шара қабылданады. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 590-шы бабы бойынша әкімшілік шара қарастырылған. Жиналған жүргізушілер наразылықтарын ашық білдірді. Оларға ешкім кедергі келтірмеді. Жан айқайларын барынша жеткізуге тырысты. Қырғызстан мен Армениядан темір тұлпар сатып әкелген ақтөбеліктер заңды қайта қарауды талап етіп отыр. Тіркеу үшін қомақты қаражат керек. Жеңілдік жасасын деген өтініштері де бар. Жүруге шектеу қоямыз деген соң жиналып тұрмыз. Неге олай шектеу болады екен, арты қалай болады? Егер жеңілдік болса, әрине бірден тіркеу аламыз. Жеңілдік үлгі от болса, біз өткен Арменияда анша 800 мың теңгедей ақша төледік растаможка үшін. Бұл жақта 3 миллионнан жоғары деді. Мына Армения көліктерін әкеліп отқан жалпы қарапайым халықтар. Бар жиған терген барып, Арменияға барып алып келеді 3000 километрін тау асып, қарасып. Сосын бізге осы жақта айтап жүрген кезде осындай заң шығып отыр да. Бұл заңды неге біз ана машинаны Армениядан алып келіп отқанда неге ескертпейді? Границадан өткенде неге ескертпейді? Сіздер 10 күннің ішінде учетқа қою керексіңдер деп ешқандай ескертпейді. Біраз уақыт өткеннен кейін әкеледі де, біздерде сондай заң бар дейді. Заңды қай уақытта қолданады? Заңды сол керек кезінде қолдану керек қой. Ол машиналар кіріп кетті, уже бәрі еркін жүр. Социальный проблема көп бізде. Бұл жалғыз осы армянский машинада тұрған жоқ. Бұл тек өзімізге тигесін барып келіп тұрмыз. Жаңа личный обстоятельства дейді. Өйткені біздің тағы да басқалар, тағы басқа проблема көп. Мына жерде жиналғандар біздер қазір бізде 300-дей адам жиналған шығармыз деп мықтаса да, а Қазақстан бойынша біз қаншамыз? Соның бәрі бір ауыздан көтерілсе не болады? Неге соны ойламайды? Жүргізушілер әу баста Еуразиялық экономикалық одақ құрамындағы елден көлік әкеліп жатырмыз. Бізге ештеңе болмайды деген сенімде болса керек. Алайда сенімдері ақталмай, өздерін біреу сатып кеткенде күй кешіп жүр. Енді талап күшті. Егер Қазақстан азаматы ел аумағынан тыс жерде көлікті меншікті құқыққа тіркеген болса, тіркеу куәлігі болса, Қазақстан Республикасының жол қозғалысы заңының 66-шы бабының талаптарына сәйкес 10 жұмыс күн ішінде Қазақстанға тіркеуі керек. Әкімшілік құқық бұзу кодексінің 590 бабының 2-ші тармағына сәйкес тіркелмеген көлікті жүргізген азаматқа 10 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салынады. Кемшілікті түзегенше көлік айып тұрағынан шығарылмайды. Мына бүгінгі таңда мына ішкі істер министрлігі өзінің жаңағы бұл бойынша нақты жауаптарын дайындап жатыр, нақты жауап береді. Оның бәрі жаңағы біздің мына бұқаралық ақпаратқа беріледі, таныстырылады.
Әкімшілік полиция комитетінің мәліметі бойынша 2019 жылы бейнебақылау камераларының көмегімен шетелдік номермен жүретін көліктердің қатысуымен 90 мыңға жуық заң бұзушылық тіркелген. Осы санаттағы көлік жүргізушілері 1800-ден аса жол көлік апатын жасап, 100-ден аса адам көз жұмған, 500-ге тарта адам жарақат алған. Алайда тек 27 мың жүргізуші ғана жауапкершілікке тартылған. Сондықтан бұл мәселені заң тұрғысында реттеу қолға алынды. Ақтөбеде шетелдік нөмірмен жүрген көліктердің қатысуымен 95 жол апаты тіркелген. Одан 14 адам қайтыс болып, 145 адам дене жарақатын алған. Мәселен, өткен жылы жол ережелерін бұзушылар анықтайтын автоматты жүйелер 16 мыңнан астам құқық бұзушылықты анықтаған. Бұл полиция қызметкерлерінің өз есебі. Есепсіз жатқандар одан да көп. Жүргізушілерге көліктерін тіркеуге қатысты кеңес беріліп жатыр. Гүлнара Мәлік, Сергей Калашников, Тәулік. Жол беріп, өмірді сақта. Бүгін 103 көлігі мен жол полициясы көлігі қала көшелерімен жүріп өтті. Басты көшелерде көліктер дауыс зорайтқыш құрылғы арқылы жедел жәрдем машинасына жол беру қажет екенін айтып хабарлама жасады. Акция жолаушылар мен көлік жүргізушілерінің назарын жол қозғалысын сақтауға шақыру мақсатында өткізілді. Жедел жәрдем және патрульдік полиция көліктері алдымен Әбілқайыр хан даңғылы бойымен бірнеше мәрте жүріп өтті. Содан кейін ірі ауруханаларға бағыттайтын жол айрықтарында дауыс зорайтқыш құрылғылардың көмегімен хабарландыру жасады. Көлік жүргізушілері арасында медицина және де басқа адам өміріне маңызды көліктердің жолда келе жатқан сәтінде сигнал берілген жағдайда жол беру мақсаттарының маңыздылығын түсіндіру, сонымен қатар бұл шараның басты мақсаты жаңа көлік жүргізушілерін жазалау емес, жай ғана оларға түсіндірме жұмыстарын жүргізу, яғни адам өмірінде бір-бірімізге келтіретін әрбір сәттің өмірде маңызды екен. Бұл жобаның толықтай мақсаты өткен жылда өз бастауын алған болатын, биылғы жылы екінші мәрте өткізіліп жатыр. Акция кезінде көліктер тоқтатылып, жүргізушілерге жедел жәрдем көлігіне жол беру қажеттігі түсіндірілді. Тоқтатылған бірнеше көліктің тізгіндегі ақтөбеліктердің барлығы 103 көлігімен жол сұрағанда түсіністікпен қарайтындықтарын жеткізді. Жол беріп өмірді сақта акциясы алда қаланың бірнеше аудандарында кезекпен өткізілмек. Жұлдыз Мейірханов, Алексей Оразов, Тәулік. Бірінші қаңтардан бастап біршама заңға өзгеріс енгізіледі. Бүгін жергілікті полиция қызметінде өзгерістерге қатысты брифинг өтті. Қазақстанға шетелдіктерден келуі және шығуына қатысты талаптар өзгерді. Сонымен қатар Қазақстан аумағына кіруге тыйым салынған адамдарға қатысты ережелер толықтырылды. Өзгерістер мынадай нормаларды қамтиды. Нұр-Сұлтан, Алматы, Шымкент, Ақтау, Қарағанды және Тараз қалаларынан транзитпен өтетін Қытай мен Үндістан азаматтары үшін Қазақстанға кіру аумағында бөлу және шығып кету үшін 72 сағаттық визасыз тәртіп 2020 жылдың 31 желтоқсанына дейін жарамды. Сонымен қатар жол ережелерін бұзғандарға да жаза қатаңдатылды. Енді мас күйінде көлік жүргізгендер қамауға алынып, 7 жылға жүргізуші куәлігінен айырылады. Әсем Елбрусованы айуандықпен өлтірген жігіті 10 жылға сотталды. Бүгін облыстық қылмыстық істер жөніндегі мамандандырылған ауданаралық сотының судьясы Алтынбек Сабыров үкімді оқыды. Іс материалдарына сәйкес Бақыт Орынбасаровтың сүйіктісін қылғындырып, әрі тұншықтырып өлтіргені дәлелденді. Сот медициналық сараптамасының қорытындысында Әсем Елбрусованың тіл асты сүйегі сынғаны 1 сантиметрге дейін мойны қанталау болғаны нақты көрсетілген. Яғни Бақыт Орынбасаровтың қос қолымен бірнеше минуттар бойы қылғындырғаны анықталды. Осы уақытқа дейін іс материалында жинақталған құжаттардың бәрін оқып шыққан судья кінә тағылған жігіттің сол сәтте жедел жәрдем шақырмауы қылмыстың қасақана жасалғанын дәлелдейді деп мәлімдеді. Қылмыстық кодексінің 99-шы бабының 1-ші бөлігімен кінәлі деп танылып, оған 10 жылға бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалсын. Орынбасаровтың жазасын қылмыстық атқару жүйесінің қауіпсіздігі барынша жоғары мекемесінде өтеу белгіленсін. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 62-ші бабының негізінде алдын ала күзетпен ұстауда болған уақыты жаза мерзіміне есептеліп, жаза өтеу мерзімі 11 тамыз 2019 жылдан бастап саналсын. Орынбасаровтың бұлтартпау шарасы сот үкімі заңды күшіне енгенге дейін бұрынғыша күзеттен ұстау түрінде қалдырылсын.
кінәсін мойнына алған Бақыт Орынбасаров түрмеде жазасын өтеумен қатар марқұм Әсем Елбрусованың ата-анасына 6 миллион теңге материалдық және моральдық шығын төлейді. Және сүйіктісінің анасына өткен тамыз айынан бері сот отырыстарында өкіл жалдау үшін жұмсаған қосымша 500 мың теңге шығынында өтеп береді. Үкім 15 күннен соң күшіне енеді. Разве так бы возможно? Катакрат 112 лет дают, а тут человека убили. Ему всего лишь 10 лет дали. Қайғылы оқиға тамыз айында болды. Бірнеше ай бойы кездескен қызына Бақыт Орынбасаров әлде кімдермен сөйлескен үшін қызғанып, дене жарақатын салады. Әдейі түсік жасаттың деп айыптайды. Өзіне қарсылық көрсеткен жұбын аузын мұрнын басып тұншықтырған. Қатты күш көрсетіп, тілісті сүйегін сындырып жіберген. Көз жұмған қызының денесін бір күн бойы жасырып жалдамалы пәтерде сақтаған. Бүгін сотта шығарылған үкіммен келіспеген Әсем Елбрусованың туғандары апелляциялық шағым түсіреді. Мәлімдет. Анасы мен әкесі жалғыз қызының өліміне кінәлі жігітке тағайындалған 10 жыл мерзімді аз деп есептейді. Жұлдыз Мейірханов, Алексей Оразов, Тәулік. Нұрсултанда оқушылар төбелесі бір-бірін пышақтаған мектептің дәл қасында болған оқиға кезінде бір бала жарақат алып ауруханаға жатқызылды. 10-шы класс оқушысы ұсталып тергеу жүргізілмек. Ел және шетелдегі өзге де ақпараттар легі келесі топтамада. Арыстағы жарылыс бойынша 8 адам күдікті ретінде жауап беріп жатыр. Оның үшеуіне аса әрі көлемде бөтеннің сеніп тапсырылған мүлкін талан-таражға салу және иемдену бабымен айып тағылған. Арыс әскери бөлімінің бастығы мен орынбасары қару жарақ қолдану ережелерін бұзу және қызметіне салғырт қарау бабы бойынша күдікті. Оларды қамауда ұстау мерзімі 23 қаңтарға дейін ұзартылды, бірақ орынбасар денсаулығына байланысты үйқамаққа ауыстырылған. Тағы үш әскери салғырттық бойынша айыпталып жатыр. Оларды тұтқындау мерзімі 30-шы қаңтарға дейін ұзартылған. Естеріңізге сала кетейік, былтыр 24-ші маусымда Арыста қару-жарақ қоймасында өрт шығып, соңы жарылысқа ұласты. Үш адам қаза тапты. Бұрынғы қорғаныс министрі Сәкен Жасұзақов қарулы күштер сапынан қуылып, қазіргі министр Нұрлан Ермекбаевқа президент қатаң сөгіс жариялады. Бек Эйр әуе компаниясының алдағы тағдыры туралы шешім келесі аптада шығуы мүмкін. Бұл туралы Қазақстан авиациялық әкімшілігі акционерлік қоғамының бас директоры Петер Гриффис мәліметті деп хабарлайды РИА Новости агенттігі. Естеріңізге сала кетейік, әуе компаниясына тиесілі Фоккер 100 ұшағы 27 желтоқсанда апатқа ұшырап, 12 адам қаза тауып, 69 адам зардап шеккен болатын. Алдын ала мәліметтер бойынша апатқа ұшаққа мұз қатуы себеп болған. Қазақстан авиациялық әкімшілігі британдық және еуропалық сарапшылармен бірге компанияның қызметіне қатысты тергеу бастаған. Ақштың өкілдер палатасы Дональд Трамп импичментіне қатысты құжаттарды сенатқа жіберу туралы шешім қабылдады. Өкілдер палатасының спикері Нэнси Пелоси тиісті құжаттарға қол қойды. Енді сенат президентті қызметінен босату немесе босатпау туралы шешім қабылдайды. Сенат республикалық партия өкілдерінің бақылауында, президентке өз қызметін асыра пайдаланды және конгресс жұмысына кедергі келтірді деген айып тағылып жатыр. Иран президенті Хасан Рухани таяу шығыстағы еуропалық әскерилерге қауіп төнуі мүмкін екенін ескертті. Бұған Ұлыбритания, Франция және Германияның Иранның ядролық мәміледен шығып кетуіне байланысты Тегеранға қарсы санкцияларды қалпына келтіру процесін бастауы себеп. Иран басшысы сонымен қатар Британ премьері Борис Джонсонның Иран ядролық бағдарламасы жөніндегі келісімді Трамп мәмілесіне ауыстыру туралы идеясын сынға алды. Сейсенбі күні Берлин, Лондон және Париж ядролық мәміле шеңберіндегі дауды реттеу тетігін іске қосты. 2018 жылы мәміледен ақыш шығып кеткеннен кейін Иранда біртіндеп міндеттемелерін орындауды доғара бастады. 5-ші қаңтар күні Тегеран бұл келісімнен шығатынын жариялады. Бұған ақыштың Ирандық генерал Сүлейманиді зымыранмен атып өлтіруі себеп болды. Ақш пен Қытай әлемдік экономикаға кері әсерін тигізген сауда соғысын әлсірету туралы келісімге қол қойды. Вашингтонда өткен кездесуде ақш президенті Дональд Трамп бұл келісім ақш экономикасына оң ықпал ететінін мәлімдеді. Ал Қытай тарапы бұл келісім екі мемлекет үшін де ұтымды екенін айтты. Келісім бойынша Қытай ақш импортын 200 миллиард долларға жеткізіп, интеллектуалды меншік ережесін күшейтеді. Ал ақш Қытай тауарына енгізілген жаңа тарифтерді екі есе қысқартады. Ақш пен Қытай 2018 жылдан бері тарифтік соғыс жүргізіп келеді. Соның негізінде импортқа қосымша салықтар енгізілген. Бұл сауда соғысы жаһандық экономикалық өсімді төмендетіп, инвесторларға кері әсер етті.
Ресей үкіметі отставкаға кетті. Владимир Путин кешегі жолдауында конституцияға өзгеріс енгізіп, президент өкілетінің жартысын мемлекеттік думаға беруді. Екі азаматтығы бар, не шетелде тұрақты тұруға рұқсаты бар адамның президенттікке түсуіне тыйым салуды ұсын. Путин Медведев үкіметіне жаңа кабинет жасақталғанша қызметін жалғастыра беруді тапсырды. Бұдан бөлек Медведевке Ресей қауіпсіздік кеңесі төрағасының орынбасары қызметін ұсынды. Ал үкіметті басқару туралы федералды салық қызметінің басшысы Михаил Мишустинге ұсыныс жасады. Ол келісім берді. Қалмұханбет Қасымов мемлекеттік күзет қызметінің бастығы болып тағайындалды. Бұл туралы Ақордаға хабарлайды. Мемлекет басшысының жарлығымен президенттік көмекшісі қауіпсіздік кеңесінің хатшысы қызметінен босатылды. Мемлекеттік күзет қызметінің бұрынғы бастығы Әнуар Садықұлов, ұлттық қауіпсіздік комитет төрағасының орынбасары А. арнаулы мақсаттағы қызметінің директоры болып тағайындалды. Павлодар облысының әкімі Болат Бақауовқа қатысты қылмыстық іс қозғалды. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік комитеті хабарлайды. Кеше комитет Бақауовқа қатысты қылмыстық іс бойынша жедел тергеу шараларын жүргізген. Қазір тергеу жалғасып жатыр. Тергеу құпиясы бойынша өзге мәліметтер жария етілмейді делінген хабарламада. Арнамызда шағын жарнама, жаңалықтарымыздың келесі бөлімінен көретіндеріңіз. Жер дауына тап болған кәсіпкердің мәселесі қалай шешіледі? Атамекен кәсіпкерлер палатасы жеке кәсіпкердің арызын қарап жатыр. Абай мұрасы халық ұлағаты. Облыстық кітапханада ұлы ойшылдың 175 жылдығына арналған кітап көрмесі ашылды. В магазине «Авантаж Еврошуз» – женская обувь на любой вкус. Только лучшие модели из качественных материалов – кожи, замши, эко-кожи от ведущих брендов. Не пропустите! Скидки на всю коллекцию до 50%. Ваши ножки будут вам благодарны. Магазин женской обуви «Авантаж Еврошуз». Наш адрес – сити-шоппинг-центр, второй этаж. Новый год в новой шубе! Союз смеха в Актобе! Мега-выставка-продажа! Торгово-развлекательный комплекс «Алатау». Шубы из норки, мутона, лисы, песца, каракуля. Новогодние скидки до 50%. Широкая цветовая гамма и изобилие фасонов. Более 5000 шуб от эконом до премиум-класса. Рассрочка до 2 лет. Ждем вас по 27 января. По адресу проспект Санкибай-Батыра, 14/1. Торгово-развлекательный комплекс «Алатау». Пайдалы демалыс, жақын жерде, қимыл тірек тыныш жолдары, жүйке жүйесі сырқатына шалдыққан ересектер мен балаларда Алға қаласындағы шипагер шипажайы шақырады. 10 күндік емдік курсқа физиотерапия, ингаляция, тұзды көлдің балшыға, парафинмен емдеу, бишофит, емдік массаж, шарко душа, дұз шақтаса, емдік дене шынықтыру секілді түрлі процедуралар кіреді. Жайлы бөлмелер, 4 мезгіл тамақтандыру, саябақ пен стадион жақын орналасқан. Таңдаулы шипажай жаныңызда. Телефон шал 73-73-41. Сіз бұлай әлі демалған емессіз. Зимнисад мейрамханасы, армандар орындалатын нағыз жұмақ бақшасы, мөлдір бұлақ, экзотикалық өсімдіктермен, жанды өнмен өрілген сарқырама ортасында керемет ас үйдемін татыңыз. Қазақстандағы жалғыз таңғаларлық қысқы бақта, банкет, той, ұжымдық кеш, іскерлік кездесулермен мерекелік кештер өткізіңіз. Зимнисад мейрамханасы, кіру есігі ретропарк жағында. Сізді байқасын десеңіз, осы жерге орналасыңыз. Кез келген түрлі түсті жолақ. Бар болғаны 50 мың теңге. Сіздің Эврикадағы жарнамаңыз. Үлкен, жарқын, тиімді. Хабарласыңыз. Уәлиханов көшесі 35. Локомотив кинотеатры. Телефонымыз 220-250, 222-300. 220-250-222-300. Жаңалық
жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Атамекен кәсіпкерлер палатасында бүгін кәсіпкерлермен кездесу өтті. Сарапшыларға 177 адам әртүрлі мәселе бойынша шағымданған. 126 мәселе шешімін тауып, 36 адамның арызы әлі қаралып жатыр. Қазір кәсіпкерлерді алаңдататыны жер мәселесі. Алға және Хырымтау ауданының кәсіпкерлері кәсібін жүргізу үшін жер алған. Бірақ прокуратура алған жерлерін заңсыз деп көрсеткен. Қазір 21 кәсіпкер осы даулы мәселені шеше алмай жүр. Көп мәселе мына біздің Жайшандағы переход болып еді. Сол мәселені мына Орынбор облысының кәсіпкерлерді қорғайтын Коршынов деген аубетсмені бар. Сонымен бірігіп Орынборда біз выездной заседание жасағанбыз. Сол жерде осы мәселені көтеріп, олар өз жағынан, біз өз жағымыздан ең бірінші көтерген біздер еді. Соны әкімшілік қолдап кеше Назарбаева Дариға келгенде осы сұрақты көтердік. Бүгінгі күні осы сұрақ екі президенттің Омскіде кездескенде дұрыс шешімін табылды. Владимир Поляков жеке кәсіпкер. 2017 жылы шаруасын жүргізу үшін несие алған. Ақтөбеден үйін сатып, Қобда ауданынан жеке шаруа қожалығын ашады. Жер алып 150 бас мал өсіреді. 2018 жылы оған жердің заңсыз берілгенін айтады. Оған қоса бұл туралы біле тұра жерді сатып алдың дегенді алға тартқан. Қазір сот жүріп жатыр. Айтуынша 40 миллион теңге несие алған. Оны техника, ірі қара мал сатып алуға жұмсаған. Енді жерді заңсыз деп тартып алмақшы. Егер кәсіпкер мен мал ұстаймын, мен нетем десе, ол бір бет қағаз жазғаннан кейін оған жер беру керек, ауыл жердің заңды ма, заңсыз ба, оған кәсіпкердің қандай несі бар. Ол жер сұрап келді, мен жұмыс жасайым, жер бер деді. Оған тиісті әкімшіліктің қызметкерлері жауап беру керек еді. Біз енді осы мәселені көтеріп, жақын арада Алға мен Хырымтау ауданының бүкіл осы жер комитеті бар, әкімшілігі бар, үлкен өзіне өзіміздің комиссиямен барып айтып, сол жерде осы мәселенің шешімін тапқымыз келіп тұр. Жер дауына байланысты туындаған мәселені шешу қазір басты мақсат болып табылады. Жер аламын деген кәсіпкер қағазға қол қойып жұмысын бастауға құқылы, ал ол жердің заңды заңсыз екен ол кәсіпкердің емес екінші тараптың жұмысы дейді Есімхан Құрманғазин. Гүлнара Мәлік, Сергей Калашников, Тәулік. Қыстың сәні канадалық құндыз, австралиялық мутон, түлкі терісінен тігілген ішіктер. Әрқайсы өз алдына ерекше, эксклюзив ішіктер де бар. Мұның барлығын Ақтөбе мол сауда орталығының екінші қабатындағы Союз Меха жәрмеңкесінен табасыз. Бағасы сапасына сай ішіктер ақтөбеліктердің көңілінен шығып жатыр. Жәрменкедегі бағалы теріден тігілген ішіктердің түрі саналуан талғамдарыңызға қарай ұзынын қысқасын, женді немесе женсізін таңдай аласыз. Түс палитрасы да көздің жауын алады. Классикалық үлгідегі ақ қара тондардан бөлек көкшіл қызғылт түсті ерекше сырт киімдер қойылған. Әйелдерге ғана емес, ерлерге арналған бағалы тондар мен ішіктерді табасыз. Тондардың модельдерін қалағаныңызша киіп таңдап алуыңызға болады. Приглашаем также вас на ярмарку, которая продолжается у нас. Жаңадан топтамалар келді, әсіресе көбірек құндыз, мутон, қаракөл, кардигандар келді. Жеңілдіктер әдеттегідей бар. Альфа банк пен хоум кредит арқылы пайсыз несиеге де береміз. Қолма-қол төлегендерге де жақсы жеңілдіктер жасалады. Союз Меха компаниясы жағалы киімдер нарығындағы үздіктердің бірі. Нарыққа шыққанына 30 жыл. Сапаға мән беретін компания шикізатты Италия, Дания, Жаңа Зеландия мен Австралиядан тапсырыспен алғызады. Дизайнерлер талғаммен тігіліп саудаға шығарылады. Фабрика өкілдері Ақтөбеге соңғылығыдегі тондардың 5000-ға жоқ топтамасына келген. Жәрменкеге апта сайын жаңа тауарлар түсіп тұрады. Сұраныста аз емес. Дизайн, түрмен түсті бірін-бірі қайталамайтын ішіктер ақтөбелік арулардың көп көңілінен шығып жатыр. Мутондарға 50%-ға дейін жеңілдіктер қарастырылған. Бұл жерде әсіресе эксклюзив іздегендерге таңдау бар. Құндыз мутон тондар қаракөл жағалы шіктердің мыңдаған түрі мен өлшемдері бар. Сәнді бас киімдерде көздің жауын алады. Аса қымбатта емес. Большой ассортимент шапок, большой ассортимент шуб. Тондар мен мутондардың бас киімдердің бағасы қолжетімді. Австралиялық қой терісінен жасалған ішіктер бар. Құндыз ғана емес, мутондардың түр-түрі бар. Сапасы жақсы, дизайны да ерекше. Ауыр емес, өте ыңғайлы әрі жіпшілі. Сіздің талғамыңызды ескере отырып, ең әдемі әрі қолжетімді бағамен таңдап береміз. Келіңіз, алыңыз.
Көлік жүргізетін арулар үшінде кейін таңдау бар. Қысқа тондармен қатар сатылымда жағалы жилеттермен кардигандардың да түр-түрі бар. Барлық өнімдерге жеңілдіктер қарастырылған. Жәрмеңкеде тұтынушының мүмкіндігі қаралған. Толық ақысын төлемей немесе алғашқы жарнасыз 2 жылға дейін бөліп алуға болады. Ақтөбе мол сауда орталығының 2-ші қабатындағы көрмеге асығыңыздар. Көрме жәрмеңкесі қаңтар айының соңына дейін болады. Сақтаған Бәйішев атындағы облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында бүгін Абайдың 175 жылдығына орай дөңгелек үстел өтті. Шараға белгілі абайтанушылар, орта оқу орындарының оқытушылары қатысты. Абай мұрасы, халық ұлағаты тақырыбында кітап көрмесі ұйымдастырылды. Сақтаған Бәйішев атындағы Ақтөбе облыстық әмбебап ғылыми кітапханасы қазақтың бас ақыны Абайдың 175 жылдық мерейтойына орай жыл бойы Абайдың мұрасы, халық мұрасы атты кітап көрмесін ұйымдастырғалы отыр. Онымен қазір танысуларыңызға болады. Және де онлайн республикалық конкурс ұйымдастырғалы отыр. Абонементті қамтамасыз ету бөлімі. Бұл конкурсқа 3 және 11-ші сыныптың оқушылары және жоғары оқу орындарының студенттері қатыса алады республика бойынша. Жаңа көзілдірік қанша тұрады? 2990. Тек «Взгляд» оптикасында бәрі қосылған. Көру диагностикасы, көзілдірік линзалары, көзілдіріктің жиектемесі, шебердің жұмысы. Сонымен не бәрі 2990 теңге. Көзілдірік дайын. Өз көзіңізге сенбей тұрсыз ба? Тағы да санаймыз. 1, 2, 3, 4, 5. Және сіз қайтадан 2990 акциясын пайдасын көресіз. Сіздерді «Взгляд» оптикасында күтеміз. Уәлиханов көшесі 32. Элитная посуда ручной работы – это украшение вашего дома и всегда желанный подарок. Салон «Богема» представляет изысканные сервизы из лучшего фарфора и знаменитого богемского хрусталя от ведущих брендов Чехии и Германии. Прямые поставки, все формы оплаты, рассрочка, подарочные сертификаты. Уже в продаже новая коллекция. Оригинальное качество по самым низким ценам. «Богема» – посуда, которая создает настроение. 101-й стрелковой бригады 7. Қандай жиһазды қалайсыз? Шайлы, сәнді, сенімді. Әрдайым өзекті классика премиум класс шайлылығымен. Диван Диванич салонында Белоруссия мен Ресейдің танымал брендтерінің дәстүрлі сапасы, қонақ бөлмесі, ас үй мен жатын бөлмелер үшін итальяндық стильдегі элиталық жиһаздар. Камшат массивінен жасалған, керемет жұмсақ жиһаз. Диван Диванич салоны. Кеңес Мокин даңғылы 13 Б. Доказано, что сласти – это энергия счастья. Побалуйте себя и близких аппетитными лакомствами от кофейни «Эспрессо». Огромный выбор тортов, готовых и на заказ, с учетом всех пожеланий. Пироги песочные с джемом, а еще вкуснейшая пицца. Дарите радость в праздники и в будни. Кофейни «Эспрессо» в кинотеатре «Локомотив». Хабардар бол! Тонуста бол. 104 FM Ақтөбе радиосы. 104 FM Ақтөбе радиосы.